Оңтүстік Корея коронавирустың таралуын түпкілікті тежей алмай келеді. Бір күнде тіркелген инфекцияға шалдығу деректері 20-ға дейін төмендегеніне қарамастан, вирус әркез әр түрлі өңір мен мекемеден анықталып жатыр. Бірақ олардың барлығын байланыстыратын бір нәрсе бар. Науқастардың бәрі қауіпті вирусты ойын-сауық ойындарында жұқтырған. Бұл туралы бізбен тікелей байланысқа шығып отырған тілшіміз Владислав Цой толығырақ айтып беруге әзір. Владислав, COVID-19-дың таралуына байланысты енді ел билігі қазір қандай шара қабылдап жатыр? Жамбыл, қазір оңтүстік Кореядағы ойын-сауық орындары коронавирустың таралуының негізгі ошағына айналған. Бұған осы айдың басында Сеулдегі түнгі клубқа барған 25 жастағы ағылшын тілі мұғалімінен вирустың анықталуы себеп болған еді. Осыған байланысты жергілікті билік дереу әрекет етіп, барлық түнгі клубты жапты. Ал енді қауіп караоке барлардан төніп тұр. Өйткені әлге орындарға коронавирус жұқтырған мұғаліммен байланыста болған жоғарғы сынып оқушылары барған. Айта кетейік, жеке меншік мектепте қызмет ететін мұғалім дәрігерлерді алдап, жұмысы екенін айтқан. Осының салдарынан медицина мамандары оқытушымен байланыста болған оқушыларды дер кезінде анықтай алмай қалды. Соңғы есеп бойынша мұғалім 30 адамға вирус жұқтырған. Осыған байланысты жергілікті билік 19 жасқа толмаған азаматтардың караоке барларға баруына тыйым салды. Қазір Сеул мен Кёнги провинциясында ән айту орындарының бәрі жабық. Оқушылардың караокеге барғаны расталып, сондықтан билік өкілдері караоке барлардың жұмысына тыйым салды. Сонымен қатар, кәмелетке толмағандардың ойын сауық орындарына баруына болмайды. Бұдан бөлек, коронавирус жұқтыру дерегі Кореядағы ең мықты емханалардың бірі саналатын Samsung ауруханасында тіркелді. Белгілі болғанда инфекция 4 медбекеден анықталған. Осыған байланысты 1400 адам COVID-19 белгілеріне тестілеуден өтті. Соңғы дерек бойынша Samsung емханасымен байланысты вирус жұқтыру деректерінің саны 6-ға жетті. Билік өкілдерінің мәлімдемесіне сүйенсек, медбекелердің бірі 9 мамырда бар мен караоке клубқа барған. Ал мамырдың 20-сынан бастап жоғарғы сынып оқушылары қайтадан мектепке бара бастады. Бірақ кей оқушылардан вирус анықталуына байланысты Тегудегі бір мектепке сабақ беру қайта онлайнға көшті. Ал Инчон қаласында барлық білім алушылар қашықтан оқуда. Төменгі сынып оқушыларына келер болсақ, Білім министрлігі таратқан хабарламаға сай, олар келесі аптадан бастап қайта партаға отырулары тиіс. Жамбыл, менде бар ақпарат осы. Ақпаратыңызға рахмет. Естеріңізге саламыз. Әріптесім және Хабар 24 арнасының оңтүстік Кореядағы тілшісі Владислав Цой тікелей байланыста болды.